қонақтар, сіздерді келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Сіздерге мол бақыт, қуаныш, жақсылықтар тілеймін. Бүгінгі алдырған тойының мерекелік ертеңгілігін қарсы алыңыздар. Бүлдіршіндерімізді қарсы алайық. Айнала қандай әдемі. Балалар, бізде қазір қандай мезгіл балалар? Тамыр жақта жаңа жыл келді, жаңа жыл ата, шыршалады. Мінекей, бұл бізге әдемі жаңа жылдық хат екен келген балалар. Сәлем балақай дейді. Осы залдың ішінде бір сиқырлы қоңырау жасырылып отыр. Сол қоңырауды тауып алып, сыңғырлатсаңдар, сендердің мерекелеріңізге. Қайдасыз? Алар бізге кім келді қонаққа? Аю келді. Шақарсың, мен боламын. Қуан бізді таңырқап, шамдарыңды жарқырап, оқ бәрекелді. Шашамыз әнге қосылшы. Тамыз ұлы құтын, қап-қабып болбысын, төрлесін, ланасын, ұсты қапсызы. Жарайсың, саған тойған деді. Шашу дейік самылған, міне сұлу шошамыз, көптен күтіп сағынған.